Алматыдағы ботаника және фитоинтродукция институтының қызметкерлері жұмыс сапарымен Петропавлға келді. Мұндағы мақсат облыс орталығындағы ғасырдан астам тарихы бар ботаникалық бақтағы тропикалық, субтропикалық және ашық жерлерде өсетін өсімдік түрлеріне ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізу. Жалпы бүгінгі күні оранжереяда 2000-ға тарта жасыл желек бар екен. Тақырыпты әріптесім жалғастырады. Еліміздегі ботаникалық бақтарда өсімдіктің 6000-ға тарта түрі өсет. Оның 500-ден астамы қызыл кітапқа енген. Ал оларды Алматыдағы ботаника және фитоинтродукция институтын қызметкерлері зерделеп келет. Петропавлға ат басын бұрған сала мамандары іссапар барысында сирек және жойылып кету қаупі төніп тұрған өсімдіктер түрлерін сақтау, қорғау, оларды өсіп өндіру орайындағы ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізбек. С нашего института мы впервые приехали. Іссапармен Петропавлға алғаш келіп отырмыз. Шалпы облыс орталығындағы ботаникалық бақтың тарихы тереңде жатыр. Солтүстікте өсетін тропикалық өсімдіктерді күтіп бапта өте қиын. Себебі оған әрдайым жылу, ылғал және жарық керек. Сондай-ақ біз ғылыми зерттеу жұмыстары барысында қызылжар оранжереясындағы коллекциялық өсімдіктер қорын зерттеп, баға беріп, қорытынды шығаратын боламыз. Қысы жазы гүлдеп тұратын ботаникалық бақтың негізі 1912 жылы қаланған. Ол еліміздегі ең алғаш ашылған оранжерея қатарында. Бүгінгі күні мұнда тропикалық ағаштар, пальма, лимон, агава, орхидея сияқты өсімдіктердің 2000-ға тарта түрі бар екен. На комиссию возлагаем большие надежды. Алматыдан келген комиссия мүшелеріне ботаникалық бақта сақтау бойынша үлкен сенім артып отырмыз. Себебі бізде өсетін коллекциялық өсімдіктер қоры өте ерекше, бірегей болып келеді. Қазір мұнда дендролог мамандар жұмыс істеп жатыр. Қыста кейбір жасыл желектерді зерттеу мүмкін болмайды. Сондықтан жұмыстар көктем және жаз мезгілдерінде де жүргізілетін болады. Көп жерлерде кезіге бермейтін өсімдіктің жыл бойы жайқалып өсуі үшін ботаникалық бақтағы қалыпты температураны ұстап тұру мүмкін болмай тұр. Бақтың жетекшісі Артур Резаповтың айтуынша, қысқа оранжереяның шешетін мәселелері әлі де бар. Ал бұл өз кезегінде өсімдіктерге қауіп төндіріп тұр. Майгүл Сейілбек, Нұрбол Балғабеков, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.